Biz payızı ekpe alğan. Ертіс ауданында 29 білім беретін ұйым бар. Оның 25-і мектеп, қалғаны қосымша білім беретін мекемелер мен балабақшалар. Біз офлайн оқыту үшін науқанын ұстаздар бір ауыздан қолдаған. Есепті мерзімге біздің бүкіл педагогикалық коллективтар және мектеп ұжымдары жаппай біз офлайн оқыту үшін акцияға қосылды. Өйткені енді біздің алдымызда ең негізгі мақсат 1-ші қыркүйекті барлығы жаппай офлайн түрінде бастау. Лаура Аман қызы өзі де екпе алған. Өткен жылы коронавирус індетін жұқтырыпты. Сондықтан індеттің алдын алу үшін вакцина салдыруды жөн көрдім дейді. Мен өзім вакцинаны алдым. Ешқандай мәжбүрсіз. Өйткені менің отбасым барлығы түгелдей өттік. Былтыр біз осы індет біздің семьямызда болды. Сондықтан енді өзім үшін басқа өз отбасымның қорғау үшін ең біріншіден, екіншіден енді мен ойлайым, бұл менің азаматтық парызым деп. Ертіс ауданының білім беру саласындағы 1314 қызметкердің 70% COVID-19 вирусына қарсы вакцина алған. Болжам бойынша тамыз айына дейін бұл көрсеткіш 85% құрайтын болады. Мөлдір Бүлтекова, Алексей Михедов, Ертіс ақпарат.